Жалғастырайық. Жамбыл облысында жол тазалау техникасы қыс мезгіліне сақадай сай дайын. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сала басшылары жалпы қыста орын алатын төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Өрт саласындағы бақылау және профилактикалық қызмет басқармасының бастығы Мақсат Әкімбаев жылыту маусымының басталуына орай тұрғын үй секторларындағы қауіпсіздік шараларының барысымен таныстырды. Суық ауа райының түсуімен және жылыту маусымының басталысымен тұрғындар электр және газды жылыту құрылғыларымен пеште жиі қолданады. Кей жағдайда осы құралдарды пайдалану ережелері бұзылғандықтан табиғи және көміртекті миноксидті газбен улану жағдайлары орын алып, салдарынан өрт саны артуда. Ағымдағы жылдың 9 айында орын алған өрт оқиғаларынан 9 адам қаза болған. Осындай бақытсыз оқиғалардың алдын алу мақсатында Тараз қаласындағы төтенше жағдайлар жөніндегі басқарманың қызметкерлері Қазтрансгаз аймақ Жамбыл филиалының учаскелік инспекторларымен және мамандарымен бірлесіп жұмыс жүргізу, дейді құтқарушылар. Брифингте сондай-ақ жергілікті және республикалық маңызы бар жолдардың қысқа дайындық барысы айтылды. Аймақтағы республикалық мәндегі автомобиль жолдарына алдағы қыс мезгілінде Қазавтожолдың өңірдегі филиалы қызмет көрсетеді. Берілген ақпараттар бойынша 64 арнайы жол тазалау техникаларының 63-і немесе 98% дайын тұр. Бір автогрейдерге жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 83% интернеттік материалдар дайындалған. Одан бөлек өздеріңіз білесіздер, бізде мына республикалық автокөлік жолының бойында Жуалы ауданында Шақпақ, Күйік асулары, Қордай ауданында Қордай асулары және де мынау Меркеш Шұбырлы Байтал автокөлік жолының бойында Хантау асулары белгіленген аса қауіпті деп. Осы жерлерде қазіргі қазіргі мәлімет бойынша 14 қауіпті учаскелер бар. Онда 111 шақырым жолды белгіленген. Ол жерге де жаңа қазіргі уақытта мынау арнайы техникалардың кезекшілігі тәуліктік жа қойылған және де жоғары дайындыққа келтіріліп қазір жұмыстар жүргізілуде.